Түркістан облысы Бәйдібек ауданының тұрғындары Байжансай су қоймасының жағдайына алаңдап, сенат депутаттарына хат жазған. Онда қоймадан келер қауіп туралы баяндалған. Осы мәселеге қатысты тілшіміз арнайы барып танысып айтқан болатын. Тұрғындардың уәжі қандай, жергілікті билік не дейді? Әріптесім Бағдаулет Анарбай тарқатсын. Озатбек Айгүбек Байжансайда кеніште 15 жыл еңбек еткен. Тәуелсіздік алған соң шахтаның жұмысын тоқтату туралы қаулы шығыпты. Соған қарамастан тұрғындар жұмыс орнын тастап кетпей 2000-ші жылдарға дейін кен байытылған. Сол уақыттан бастап қалдық су жиналған қойма бүгінде мүлдем қараусыз қалған. Егер оған тасып, судың әшейін, су тасып, жаңағы топырағын шайып өзенге түсірсе, содан бүгін су қоймасына дейінгі аралықта бақа шаяны бар, өсімдігі бар, бәрін жояды. Өйткен 24 химиялық элементтер жойып тастайды бәрін. Шахтадан. Ол шахта емес, ол фабрикадан шыққан. Шахтан әкеледі, фабрика не жасайды ғой. Жасап, оған небір химиялық элементтер қосып. Байырғы тұрғынның айтуынша, қазір қоймаға су жиналып жатқан көрінеді. Зейнеткер химиялық элементтердің қауіптілігін былай қойғанда, жақын маңдағы ауылдар су астында қала ма деп қорқады. Ал Байжансай ауылы кіретін Алмалы ауылдық округі әкімінің өз айтары бар. Оның сөзінше, су қоймасы ешқандай мекеме, яки басқарманың меншігінде емес. Сондықтан жергілікті кәсіпкер азаматтар ақша жинап, қолдан келгенше жөндеу жұмыстарын жүргізген. Жаңағы бірлескен түрде жергілікті кәсіпкермен бірігіп, қайтадан қалпына келтіру жұмыстары жүрді 2023 жылдың қараша 90 айларында. Енді жұмыс әлі толық 100% аяқталған жоқ, бірақ бір трубаны суды ағызатын қып, жаңағыдай арнайы нелермен, құрылғылармен жалғап, Қазақстанда ешқандай өрде бір су сыртқа кетіп жатқан жағдай емес. Ауыл әкімі су қоймасын жыл сайын көктем мезгілінде бақылап тексеріп тұратындарын да айтады. Қазір тұрғындар айтқандай қауіп жоқ дейді ол, бірақ су қойманың жағдайына алаңдап отырған азаматтар жөндеу жұмыстарына көңілдері толмайтынын жеткізді. Енді олар көктем шығып, жол ашылса тағы да жауапты мамандармен бірге қойманың басына баруға бел буып отыр. Бағдаулет Анарбай, Досжан Аяған, Түркістан 24.